Сәлеметсіздер, қалдарың қалай? Бүгін мен сендерге Айдананың қуыршағы 4-ші бөлімін айтып беремін. Бүгін қызық болады. Ал ендеше соңына дейін көріңіздер. Гүрс еткен дауыстан Айдана оянып кетеді. Терезелердің жабық тұрғанын көріп, терезелерді ашып қояды. Анасының жерде жатқанын Айдана көріп, анасына барып, анасын көтереді. Анасы тірі екен, дейді. Айдана сол кезде анасының не дегенін түсініп қояды. Өйткені анасы қуыршақ туралы айтты. Айдана: айттым ғой анашым. Сіз болса оны өліп қалған дейсіз. Бұл тірі, дейді. Жүріңізші барып көрейік. Сіз қорқасыз, неге? Сіз өйткені үлкенсіз ғой. Ал қуыршақ кішкентай, дейді. Анасы: жоқ, сен барсаң қорқасың, дейді. Той, мам, сіз үлкенсіз, ал бұл кішкентай алақандай ақ, дейді. Сіз одан қорықпаңыз, жүріңіз, деп Айдана анасын көндіреді. Айдана аквариумның қасына барып: сен маған бірдеңе айтқың келіп тұр ма? деп айтады. Анасы: осы мақұлық сенің сөзіңді түсінеді деп ойлайсың ба? Мам, бұл менің сөзімді түсінеді, дейді. Анасы: енді маған мам деп айтпа. Саған қанша рет айтам, орыс тілін қосып сөйлеме деп. Жарайды анашым, енді мам деп айтпаймын, дейді Айдана. Сен маған бірдеңе айтқың келіп тұр ме? деп тағы сұрайды Айдана. Сол кезде бір қызық оқиға болады. Қуыршақ иә деп адамның сөйлегенімен жауап береді. Анасы: астафиралла деп жүрек тұсын ұстайды. Айдана: анашым, қорықпаңыз, не дер екенін көрейік, әйтпесе бұл сөйлемей қалады ғой, дейді. Айдананың айтқанынан соң қуыршақ сөйлемей, қозғалмай қалады. Әне айттым ғой, бағана сөйлемей тұру керек еді, дейді. Ал қуыршақ болса тағы да гүрс етіп орнынан тұрады. Ал анасы мен қызы аң-таң болып қуыршаққа қарап қалады. Егер де балалар бұның 5-ші бөлімін тыңдағыларыңыз келсе, онда менің арнама жазылып, күнде менің ертегі каналымды қарап жүріңіздер. Сау болыңыздар.